Тұран университетінің кітапханасы күрделі жаңартудан кейін есігін айқара ашты. Аз уақыттың ішінде инновациялық бағытты жаңарған кешенде студенттер үшін мүмкіндік көп. Мұнда электрондық кітаптар мен тегін интернет қызметі, ағылшын және өзге де шет тілдеріндегі көркем әдебиетпен танысуға болады. Университет кітапханасында 700 мыңнан астам кітап қоры бар. Ғылыми қызметкерлер күні мерекесімен тұспа-тұс келген мәдени орынның ашылуына қалалық мәслихаттың хатшысы мен бірнеше ғалым қатысты. Кітапхананың заманауи бағытта ашылып отырғаны қуантады. Ғимарат ішіндегі сапалы жарық пен ерекше дизайны баурап алады. Тіпті кітаптардың орналасуының өзі айрықша. Қаламыздағы жоғарғы оқу орындарында мұндай мүмкіндіктің жасалуы зор мақтаныш. Кітапхананың тағы бір ерекшелігі студенттер үйінде отырып, бұл жерден қажетті кітаптарын онлайн алуына да болады. Қазір электронды кітапханаға тіркелген оқырмандар саны 12 мыңға жуықтаған. Бұл қазіргідей сабақты қашықтан оқу кезінде студенттерге таптырмас мүмкіндік, дейді ұстаздар. Қазір соңғы жылдары ғылым мен білімге көп қатты көңіл бөлініп отыр. Осыған байланысты балалар жағдай жасау керек. Жағдай жасаған кезде жан жақты. Бір жағын кітап, оның кейін оған жететін құралдар. Соның ішінде ақпараттық технология. Қазір кітапханамызды күрделі өзгеріс енгіздік. Қарасаңыздар, интернет қосылуға, үйден қашықтан оқуға, үйден оқуға дегендей бәрі жағдай жасалды.